Төтеншеліктер Тараз тұрғындарын өрт оқиғаларынан қорғануға шақыруда. Себебі облыс орталығынан жыл басынан бері 5 бірдей улану оқиғасы орын алған. Олардың улы газдан 3-еу болса, 2-еу деректе тұрғындар табиғи газдан тұтыққан. Сол себепті Төтенше жағдайлар департаменті дабыл қағуда. Департаменттіктер улы газбен уланудың себептері әртүрлі дейді. Көбіне пеш қондырғыларын пайдалану кезінде ережелердің жиі бұзылатынын айтады. Тіпті мұндайдан тараздық бір тұрғын қаза тапқан. Оған қоса екі азамат зардап шеккен. Былтыр осы оқиғалардың саны 54%-ді көрсетсе, биыл 12,15%-ді құрап отыр. Статистика саны төмендегенмен қуануға ерте дейді департамент мамандары. Өйткені шаһар тұрғындары өрт қауіпсіздігін жиі сақтамайтын көрінеді. Бізде өрт көбейіп жатыр да. Осы пәтерде өрт қауіпсіздік ережелерін сақтаңыздар, газ баллондарды қолданбаңыз, жарайды. Бүгінгі таңда өрттермен және де улану газ фактілерін келтірмеу мақсатында Тараз қаласы аумағында 7 топ жиналды. Соның ішінде барлығы 155 қызметкер сенбілік өрт қауіпсіздік Төтеншеліктердің түйінінше, жылыту пештеріне шыққан түтінге уланудың 70%-ы мұржаның талапқа сай болмауынан, оған қоса дұрыс жұмыс істемеуінен де болады. Осындай жағдайларды болдырмас үшін мамандар тұрғындарды қырағылыққа шақырды. Айта кетейік, ағымдағы жылы 11 ай ішінде 200-ге жуық жалын дерегі тіркелген. Соның себебінен 7 адам қаза тапқан. Қызыл жалыннан келген шығынның өзі 24 миллионға жуық жетпес. Аршат Сапарғали, Санат Аралбек, 7-7 News.